Құптан уақыты кірді. Жүрек біледі, бұл Раббыңмен соңғы кездесу уақыты. Бірақ дене ауырлайды. Көз шаршаған, көңіл еріншек, кешкі теледидар, бос әңгіме қызығырақ көрінеді. Намазға тұру оңай емес, ал кешкісін тіпті қиын. Неге? Себебі құптан сынақтың соңғы шегі. Күні бойы шаршап, нәпсі әлсіреген кезде шайтан соңғы шабуылын жасайды. Сенің сауап дәптерің жабылар алдында, оның соңғы мүмкіндігі сол құптан намазы. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын былай деп айтқан: кешкі құптан және таң намаздары мұнафықтарға ең ауыр намаз. Неге ауыр? Өйткені бұл шын ықыласпен жасалатын намаз. Кешке тұру Алланы шын жақсы көретіннің ғана қолынан келеді. Кейде ерінеміз, кейде ұйқымыз келеді. Бірақ бауырым, сен төсекте жатқанда періштелер саған қарап тұрады. Құлын оят, Раббысына кешкі сәлемін айтсын, дейді. Сен құптанды оқымай ұйықтасаң, төсек жұмсақ, бірақ жүрек қатая береді. Ал оқып ұйықтасаң, денің шаршаса да, рухың тынығады. Сол құптан намазы Алламен кешкі кездесуің. Оны жіберіп алма. Түн тыныштығы Раббыңмен болған құпия әңгімеге арналған. Намаз парыз, құптан мейірім. Сен ол намазға ерініп тұрсың ба? Бірақ Алла сені сол сәтте күтуде. Қорытынды, еріншектік ол нәпсіден, тұру шынайы махаббаттан. Сен сол еріншектікпен күрессең, бір сәждең 1000 күнәні жуалады. Түн тыныштық әкелсін. Құптан намазың қабыл болсын.